Теңгенин колданыш кенгенине 30 жыл. Төл валютамыз 1993 жылы 15 карашада айналымга кирди. Осылайша өзгенин эмес, өзүбүздүн валютабызды устап, төбөбүз көккө бир жеткен эт. Теңгенин бүгүнкү келбети кандай? Төл валютабыздын нендей эрекшеликтери бар? Арыптесим Дана Али Батыр катат. В 2009 или 2010 году было признано самой красивой в мире. Астаналық Наурызбай Қаршығановтан кез келген тиын тарихын сұрасам, мүдірмей жауап береді. Себебі 8 жылдан бері тиындар мен қағаз ақшаларды тірнектеп жинап жүр. Бұл іске табыс көзі ретінде емес, жүрек қалау ретінде қараймын дейді ол. Бүгінде коллекционердің қорында 300-ден астам монета мен түрлі банкноталар бар. Кішігірім мұражайында теңгенің рөлі айрықша. У наших тенге свой такой самобытный стиль. Теңгенің өзіндік ерекше стилі бар. Көргенде бірден біздің валюта екенін түсінесіз. Өте әдемі. Оның сыры тантал элементтері бар монеталарды біздің Қазақстандағы теңге сарайы ғана өндіреді. Арнайы патенті бар. Бір қызығы, тантал дегеніміз аэро ғарыш саласында қолданылатын металл. Онымен әлемдегі басқа тиын сарайлары жұмыс істей алмайды. Топтамасында 500 данамен шыққан ерекше тиындар да кездеседі. Сыр сипаты сізбен біз көріп үйренгеннен бөлек 4 бұрыш, 8 бұрыш та бар. Бірақ барлығы бірдей құнды. Себебі көненің көзі тарихтың өзі дерсін. Тарих демекші соны 1993 жылы еліміз тәуелсіз болғанмен қолда бары көршінің құнсызданған топан ақшасы еді. Бұл тарихи сәттің басты қасында болған тұлғалар валюта жай қағаз емес, егемендік белгісі болды дейді. Бастапқыда банкнотаны шығаратын жерде дайындайтын мамандар да болмаған, алайда ешбір қиыншылық бұған кедергі болған жоқ. Біз 20 шақты жаңағы сол банкнот фабрикалардың өкілдерімен кездестік. Соның ішінде сол Лондонның Харрисон және ұлдары деген банкнот фабрика шағын ғана. Соны таңдап алдық. Өйткені біз теңге жобасы жаңағы құпия болғандықтан үлкен компанияларға біз тапсырма бере алмадық. Біздің жаңағы шығарған банкноттың качествосы ол үлкен жаңағы банкнот шығаратын фабрикалардың өнімдерінен әлде қайда жоғары болды. Сөйтіп біздің теңге сол сапасы бойынша 94 жылы Ұлыбританияның төрайымының алтын медаліне ие болды. Алғашқы банкнот фабрикамыз 1995 жылы ашылды. Оған әлемдік технологияны меңгерген жас мамандар жұмысқа тартылды. Осылайша сапа артты. Сапасы ғана емес, теңге дизайны да көпті тамсандырған еді. Англияда оқыды, қағаздың составы қандай болады, сосын соң краскының составы қалай болады, қалай ең сапалы валюта біздікі болды. Енді бұл және әлемдік деңгейде ең сапалы шықты. Себебі бұл сапалықтың ар жағында біздер шын ықыласпен кірістік, банкнотты ұстап тұрып жыламаған адам қалған жоқ. Сондай рухани көтеріліс болды мемлекетке, рухани мемлекет сенім берді. 2011-2013 жылдары халықаралық банкнота қоғамдастығы 3 жыл қатарынан теңгені әлемдегі ең үздік ақша деп таныды. Бір елден 3 жыл қатарынан марапат алуы ұйым тарихында алғаш рет болған. Мұнысы бекер емес, себебі теңге әдемі дизайнымен ғана емес, сондай-ақ мықты қорғанысымен де танымал валюта. Мәселен, мына қолымдағы 20 мың теңгелік номиналда 25 қорғаныш элементі бар. Жалпы біздің банкноталар әлемдегі қорғанысы мықты әрі әдемі банкнота ретінде 10-нан астам марапат алған. Дана Алиева, Дархан Кунтуов, хабар.